Оралда дәрі-дәрмекке уланып 11 жасар бала қайтыс болды. Марқұмның анасының айтуынша тұмауратқан ұлына емхана дәрігерлері мұрынға тамызатын дәріні аллергиялық ауруларға әсері бар жоғын сұрамай-ақ жазып берген. Оны тамыза сала баланың бас айналып естісін жоғалта бастаған. Дереу ауруханаға жеткізілгенімен аман алып қалу мүмкін болмады. Бала комаға түсіп тілге келмеген күйі кеткен. Медицина мамандары оған анафилактикалық сандырақ деген диагноз қойып отыр.